Құрметті ұлттық кеңес мүшелері, біз бүгін ерекше жағдайда кездесіп отырмыз. Коронавирус індеті жұмыс тәртібімізге елеулі өзгеріс енгізді. Қазіргі таңда еліміз пандемияның шарықтау шегінен өтті, бірақ індетпен күрес әлі аяқталған жоқ. Бұл індет өте қауіпті, батпандап кіреді, мысқалдап шығады. Коронавирус қазіргі әлемнің құндылықтарын айтарлықтай өзгертті. Денсаулық сақтау жүйесінің өзін-өзі қамтудың, ынтымақтасу мен жауапкершіліктің маңызы арта түсті. Соған сәйкес, мемлекет қызметінде және қоғамдық өмірдің барлық саласында түбегейлі өзгерістер болмақ. Пандемия біздің еліміз үшін де үлкен сынақ болып отыр. Қазақстан халқы ешқашан қиындыққа мойыған емес. Бұл жолда бірлігіміздің бекем екенін көрсеттік. Біз ырыс пен ынтымақтың арқасында кез келген сынақты абыроймен еңсереміз деп сенемін. Құрметті жиынға қатысушылар, бүгінгі отырысқа дейін атқарылған жұмысымыздың нақты нәтижесі бар. Бірер күн бұрын мен Қазақстан Республикасында бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы жаңа заңға қол қойдым. Бұл құжаттың басты ерекшелігі, бұдан былай бейбіт жиналыс өткізу үшін рұқсат алу қажет емес. Оның алдын ала ескертіп өткізуге болады. Осы заң қоғамдық саяси қатынастарды демократиялық жолмен одан әрі дамытуға зор үлес қосады деп ойлаймын. Депутаттарға заң жобасын егжей-тегжейлі қарастырғаны үшін алғыс айтамын. Бірлесе атқарылған жұмыстың мән маңызы зор. Жаңа заң азаматтардың бейбіт жиындар өткізуге конституциялық құқығын толық қамтамасыз етеді. Саяси реформалардың бірінші топтамасына кіретін басқа да заң жобалары әзірленіп жатыр. Сондай-ақ сайлау туралы және саяси партиялар туралы заңдарға өзгерістер енгізетін құжаттарға қол қойдым. Біз парламенттік оппозиция институтын енгіздік. Саяси партияларды тіркеуге қатысты талап жеңілдетілді. Сайлауға түсетін саяси партиялар әйелдер мен жастар үшін 30% квота бөлетін болады. Жала жабуды қылмыс санатынан алып тастау және қылмыстық кодексінің 174 бабын ізгілендіру жөніндегі нормаларға азаматтар барынша қолдау білдірді. Бұдан бөлек, басқа да мәселелер бойынша нақты нәтиже бар. Шетелден жұмысшылар әкелуге белгіленген квота 40%-ға азайды. Есеп комитеті мемлекеттік органдарда жүргізілген тексерістің аудиторлық қорытындыларын жариялай бастады. Ақмола, Қостанай, Шығыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарында игерілмеген жайылымдар біртіндеп мемлекетке қайтарылуда. Бұған ғарыштан мониторинг жүргізу арқылы қол жеткіздік. Мұның бәрі ұлттық кеңестің бастамасымен жүзеге асырылған шаралардың бір бөлігі ғана. Баршаңызға қазіргідей күрделі кезінде өзекті мәселелерді талқылауға белсене қатысқандарыңыз үшін алғыс айтамын. Ұлттық кеңес бір жылға жуық уақыт аралығында аса маңызды әрі ауқымды реформаларды пысықтап жүзеге асырды. Қоғамдық диалогтың ұлттық моделі өз тиімділігін көрсетті. Қазір алдағы кезеңнің күн тәртібін анықтап алуымыз қажет. Кез келген мемлекет үшін адами капитал басты өлшемге айналды. Осы орайда біліктілік мәселесі айрықша маңызға ие болып отыр. Әр азамат өзінің жеке жетістігі арқылы бүкіл елдің табысты болуына, өсіп өркендеуіне үлес қосады. Сондықтан бүгінгі отырыста адами капиталдың негізгі бағыттарын дамыту мәселесіне арнадық. Бұл білім беру, ғылым және денсаулық сақтау саласы. Жаңа ахуал білім беру және ғылым жүйесін түбегейлі реформалауды талап етіп отыр. Енді бұл саланың маңызы арта түсетіні анық. Тіпті экономиканың өзі соған тәуелді болмақ. Біз білім мен ғылым саласының болашақтағы рөлін айқын түсінуіміз керек. Бүкіл мемлекеттік саясатты соған сәйкес жүзеге асырамыз. Білім беруді және ғылымды дамытудың 2025 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасы бойынша
жүзеге асырылатын реформаларды қайта зерделеу қажет. 2025 жылға дейін білім саласына бөлінетін қаражат 6 есе, ғылымға бөлінетін қаржы 7 есе өсетінін ескерген жөн. Ал енді ерекше назар аударатын және пысықтауды қажет ететін мәселелерге тоқталайын. Казахстан серьезно отстает от развитых стран по результатам международной оценки уровня знаний наших учащихся. Можно привести множество объяснений подобного отставания, сегодня об этом тоже говорилось, но основная причина в недостаточности выделяемых на образование средств, а также в отсутствии системности и продуманности реформ в этой исключительно важной сфере. По сути дела, образование – это важнейшая отрасль экономики. Что касается недостаточности выделяемых на образование средств, о чем я только что сказал, конечно же, этому есть причины, как говорится, надо жить посредством. Но в среднем мы тратим на одного учащегося менее $1000 в год. Тогда как первая десятка стран-лидеров рейтинга ПИЗа на одного учащегося тратит от 10 до 14 тысяч. Я не случайно заострил на этом внимание. Базовым условием качества образования является школьная инфраструктура, соответствующая современным санитарным нормам и стандартам оснащенности и эргономики. Казахстанской школе необходимо хорошо оборудованные и небольшие по количеству учащихся классы. Многое уже делается. Об этом сегодня говорил и министр образования. По государственной программе образования к 2025 году планируется построить 800 новых школ, более чем на 650 тысяч мест, 114 интернатов для сельских опорных школ, более 700 спортивных залов. В рамках реализации дорожной карты занятости уже в этом году запланировано строительство 80 новых, реконструкция 16, проведение ремонта 1700 объектов образования. Как вы видите, в нашей программе отсутствуют проекты так называемого имиджевого характера, международного масштаба. Основные средства мы направляем на развитие абсолютно прикладных отраслей, прежде всего образования и здравоохранения. Важно, чтобы задача по инфраструктурному развитию решалась не только за счет государства, но и с помощью государственно-частного партнерства. Иначе, с учетом нашей положительной демографической динамики, мы всегда будем в роли догоняющих. Все необходимые нормативные и правовые механизмы для проектов государственно-частного партнерства имеются. В то же время считаю необходимым проработать вопрос повышения финансовой привлекательности инвестиций в образовательную инфраструктуру. Следует рассмотреть возможность повышения нормативов подушевого финансирования, изменения сроков, сумм и структуры затрат, возмещаемых по проектам государственно-частного партнерства. При правильном подходе это обеспечит решение двух задач – инвестиций в образование и расширение сбыта для наших строительных компаний. Следующая важная задача, о чем говорил сегодня министр – сокращение разрыва между городскими и сельскими школами. По данным ПИЗа, в настоящее время разрыв составляет 1,5 года. Все дети, независимо от места проживания или социального статуса, должны иметь доступ к качественному образованию. Но надо сказать, что в целом ряде государств подобного рода тенденция существует, то есть разрыв в образовании между городским и сельским населением. Здесь, конечно же, ситуацию нужно видеть абсолютно трезво, реалистично, но и драматизировать не стоит. Нужно принимать меры. Для сокращения разрыва предстоит обеспечить сельские малокомплектные школы квалифицированными педагогическими кадрами. Дипломмен ауылға бағдарламасын қабылдасақ та, жастар ауылға барып жатқан жоқ. Қазір ауылдарда бір мұғалім 3-4 пәннен сабақ береді. Бір сабақта әртүрлі жастағы балалар бірге отырып оқуға мәжбүр. Ауыл ұстаздарына еңбекақы төлеу жүйесінде осы мәселе ескерілмейді. Сондықтан бұл ахуалды біртіндеп түзету керек. Мектеп жанындағы интернаттардың жұмысын одан әрі жетілдіреміз.
Бұл аса қажет. 2025 жылға қарай 11 мың орынға арналған 100-ден аса интернат салыну керек. Білім беру мекемелеріндегі балалардың қауіпсіздігі де өте өзекті мәселе. Менің тапсырмам бойынша әкімдер барлық мектепті бейнебақылау жүйесімен қамтамасыз етеді. Сондай-ақ заманауи санитарлық талаптарға сай жағдай жасайды. Бұл шара жыл соңына дейін жүзеге асырылады. Қоғамда оқушылар арасындағы зорлық-зомбылықтың өз-өзіне қол жұмсаудың алдын алуға арналған бірыңғай бағдарлама енгізу туралы бастаманың көтерілуі орынды. Бұл түйткілді мәселе. Осыған орай министрлік пен сарапшылар қауымы кешенді шешімдер әзірлеуі қажет. Еще один фактор, напрямую влияющий на качество образования, статус и профессионализм педагогов. Поддерживаю предложение о том, что мы должны всячески с государственной позиции поддерживать статус наших педагогов, сделать их очень известными людьми, уважаемыми людьми в нашем обществе. Мы сейчас учредим специальную медаль, это государственная награда, которая будет посвящена труду наших педагогов. Кроме того, учреждается новая медаль «Халық алғысы», которой также будут награждаться люди, которые плодотворно работают в сфере образования, здравоохранения и в социальной сфере в целом. В соответствии с моим поручением в течение 4 лет предусмотрено увеличение оплаты труда педагогов в 2 раза. Важно обеспечить и качество преподавания. Опыт перехода на дистанционное обучение обнажил как недостатки в подготовке кадров, так и большой потенциал такой формы обучения при условии, конечно, изменения системы подготовки педагогов и повышения их квалификации. Действительно, дистанционное обучение выявило новых героев в сфере образования. Мы видели передачи по известным каналам «Балапан», «Ель-Арна», видели, как наши педагоги ведут уроки, и некоторые из них, безусловно, заслуживают уважения и поощрения. Модернизация педагогического образования должна обеспечить 100% обновление учебных программ, включение специального модуля по IT-компетенциям, современным методикам и технологиям преподавания. Необходимо поэтапно повышать требования для поступления на педагогические специальности. Для повышения ее привлекательности следует повысить стипендию для будущих педагогов с 26 до 42 тысяч тенге. Предстоит также обеспечить профилизацию вузов и колледжей, осуществляющих подготовку кадров по педагогическим специальностям через усиление квалификационных требований. Вообще, конечно, педагогов должны обучать и готовить специальные вузы. Я думаю, что Министерство образования примет соответствующее решение в этом направлении. Я, в принципе, поддерживаю предложение о том, чтобы в целом наши вузы были бы условно поделены на так называемые лиги, как это существует или имеет место в футболе. То есть 1-я, 2-я, 3-я лиги, и они могли бы конкурировать друг с другом, соперничать друг с другом. В принципе, конкуренция, будь это образование, экономика или какая-либо другая сфера, безусловно, прогрессивное явление, это, безусловно, стимулирующий фактор. Требует совершенствования системы управления и финансирования образования. По моему решению с 2021 года управление районными отделами образования и их финансирование переходит на уровень области. Вместе с тем, в последнее время растет количество вопросов о порядке назначения руководителей учреждений образования. Министр сегодня об этом сказал. Правительству предстоит разработать новую, понятную и прозрачную систему назначения директоров детских садов, школ, колледжей. Внедрение института ротации и аттестации директоров также должно повысить эффективность управления. В целом, я за то, чтобы ротация существовала в каждой сфере. Мы должны обновлять кадры, чтобы не было разговоров о так называемых потерянных поколениях. Действительно, образованные, профессионально подготовленные,
патриотично настроенные, психически адекватные молодые люди, так же, как и люди среднего возраста, должны ротироваться в системе государственной власти, то есть их нужно рекрутировать в систему государственной власти, будь это парламент, правительство, акимат и так далее. Я призываю искать новые таланты, я призываю искать людей профессионально подготовленных, патриотично настроенных, с тем, чтобы мы могли бы использовать их таланты в системе государственной власти, в системе государственной службы. Сейчас мы говорим о том, что будем реформировать государственную службу, создавать государственный аппарат нового уровня, качественно нового уровня. И, конечно же, нам понадобятся новые люди для этого. Поэтому соответствующие ведомства, агентства по делам государственной службы, так же, как и администрация президента, безусловно, должны заниматься этой проблемой. Профессия учителя особенная, поэтому их должны готовить вузы, создающие особые условия. Требует совершенствования системы управления и финансирования образования. Это я уже сказал. Требуется модернизация управления сферой образования на всех уровнях. Следует развивать коллегиальные органы управления, наблюдательные и попечительские советы. Система раннего развития наших детей также не соответствует международным стандартам. Мы должны активно развивать дошкольное образование, обеспечивать преемственность программ со школьной. В ближайшее время охват детей от 3 до 6 лет дошкольным воспитанием и обучением будет доведен до 100%. Вместе с тем у нас пока нет полноценной модели дошкольного развития. Правительству следует разработать ее до конца года. Нам также следует обеспечить максимальный охват детей дополнительным образованием. Это крайне важно для реализации спортивного, творческого, интеллектуального потенциала наших детей для их гармоничного роста. В этих целях важно расширить охват, поддержать частную инициативу. Государственный заказ должен производиться в частных организациях дополнительного образования на максимально выгодных условиях. Особенно это касается сельской местности, малых и моногородов. Далее. Необходимо активно развивать техническое и профессиональное образование. В рамках проекта «ЖАС Маман» мы обновляем материально-техническую базу 180 колледжей. Программой бесплатного профессионального технического образования ежегодно охвачены 100 тысяч студентов. Отдельного внимания требует молодежи категории НИИТ, дети из малообеспеченных, многодетных семей, сельская молодежь. Правительству нужно проработать вопрос по увеличению государственного заказа на подготовку кадров с техническим и профессиональным образованием, в том числе для данных категорий. Другими важными реформами в ТИПО должны стать внедрение академической самостоятельности, переход на кредитную систему, введение подушевого финансирования. Наша система профессиональной ориентации должна учитывать будущие потребности рынка труда в пределах 10-15 лет. Для этого Министерство образования должно полноценно внедрить атлас новых профессий и компетенций в качестве компонента системы профессиональной ориентации. Еще одним важным компонентом системы образования и воспитания могли бы выступить вооруженные силы. Помимо исполнения воинского долга, служба в армии должна давать определенные профессиональные навыки для дальнейшей гражданской жизни. Министерством образования и обороны следует проработать данный вопрос, и прошу членов Совета также дать свои предложения с точки зрения использования потенциала вооруженных сил для передачи молодому поколению профессиональных знаний. Введение карантина и режима изоляции показало, что работоспособных систем дистанционного образования у нас в полном объеме пока нет. В будущем подобные кризисы могут повториться. Поэтому следует в ускоренном порядке урегулировать вопросы дистанционного обучения как на законодательном, так и на методологическом и организационном уровнях. Одним из наиболее важных инструментов при переходе на дистанционное обучение являются электронные учебники. Министерство образования и науки должно подготовить план поэтапного перевода учебников на цифровой формат с закреплением прав на безвозмездное пользование ими за данным ведомством. Наиболевший вопрос, сегодня об этом говорилось, это качество учебников. Вопрос поднимается регулярно,
он далеко не праздный. От качества учебников зависит качество образования, это аксиома. Поэтому требования к научно-практической экспертизе и апробации учебников следует кардинально повысить. Это задача Министерства образования. Я бы сказал, приоритетная задача. Учебники у нас очень низкого уровня. Кроме того, поручаю на законодательном уровне закрепить ответственность разработчиков за качество учебников. Подготовил плохой учебник, не пошел он, как говорится, в жизнь. Разработчик данного учебника должен нести ответственность. По-другому никак нельзя. Қазіргі таңда көпшілік оқытушылардың еңбегі қаншалықты маңызды екенін түсінді деп ойлаймын. Біз педагог мәртебесі туралы заң аясында мұғалімдерді ынталандыру шараларын қарастырдық. Бірақ іс жүзінде жоғары оқу орны оқытушысының жалақысы мұғалімнің жалақысынан аз болып қалды. Осыған орай үкімет жоғары оқу орны оқытушыларының еңбек ақысын көбейту мәселесін қарастыруы керек. Мұны мемлекеттік гранттардың құнын арттыру арқылы жүзеге асыруға болады. Дарынды жастардың шетелге кету мәселесіне ерекше назар аударған жөн. Мұның бірнеше себебі бар. Соның бірі жоғары білім беру жүйесінің бәсекеге қабілетсіздігі. Әрине, бұл қосымша инвестицияны талап етеді. Осыған орай біз білім гранттарының орташа құнын 340-420 мың теңгеден 1 миллион теңгеге дейін көбейту туралы шешім қабылдадық. Яғни, грант құны 3 есе артады. Сол арқылы оқытушылардың жалақысын кезең-кезеңмен арттырып, университеттердің материалдық базасын нығайтуға болады. Бұл маңызды қадам. Өйткені грант құны 2011 жылдан бері өскен жоқ. Еліміздің 10 жоғары оқу орны әлемнің үздік 500 университетінің қатарына қосылуы керек. Жоғары білім беру сапасының негізі көрсеткішінің бірі осы. Бұл межеге 2025 жылы жетуіміз қажет. Для этого предстоит развивать двухдипломные программы, различные формы внешней и внутренней академической мобильности студентов, профессорско-преподавательского состава вузов. Следует открывать кампусы ведущих зарубежных вузов на базе казахстанских университетов. В 10 вузах должны быть созданы так называемые центры академического превосходства. Для безопасного и комфортного проживания студентов в течение 5 лет предстоит построить не менее 90 тысяч мест в общежитиях. Очень актуальная, животрепещущая проблема общежития. Для повышения качества образования я дал поручение ужесточить требования к вузам, конторам, выдающим псевдодипломы. Абсолютно не место в нашей системе. Эту работу надо завершить решительно и в самые быстрые сроки. Мы об этом говорили с министром образования. Как бы трудно ни было, кто бы ни защищал эти так называемые вузы, эту работу надо завершить. Эти конторы по печатанию дипломов нужно решительно закрыть. Помимо этого, следует обеспечить поэтапную профилизацию вузов, повышение специализации и, соответственно, качество образования. Важнейшим аспектом повышения качества образования должно стать внедрение всемирное развитие культуры академической честности. Министерство обязано поддерживать и развивать вузы, которые являются членами Лиги академической честности. Важным вопросом является доступность высшего образования. Считаю, что в системе распределения государственных образовательных грантов следует предусмотреть больший социальный компонент. То есть делать упор не только на академических достижениях абитуриента, но и на его социально-экономическом статусе. Следует рассмотреть вопрос об увеличении количества грантов для социально уязвимых категорий граждан и молодежи из семей с низкими доходами. Еще одной формой поддержки могло бы стать льготное кредитование оплаты за высшее образование. Я прошу правительства, а также членов Национального совета внести свои предложения по данным вопросам. Тағы бір өте маңызды мәселе. Мемлекеттік тілді оқытудың тиімділігін барынша арттыруымыз қажет. Бұл мәселеде Европа елдерінің тәжірибесіне назар аудару қажет. Олар тіл үйрету барысында негізінен оқу орындарындағы жастарға көбірек мән береді. Сондықтан тіл комитетінің 2021 жылдан бастап Білім және ғылым министрлігінің қарамағына
өткізген жөн. Бұл қазақ тілін оқыту әдістемесін әзірлеу және оны үйрету ісіне қатысты әлеуетімізді бір орталыққа шоғырландыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ мұндай қадам қолданысқа енгізілетін оқу бағдарламаларының тиімділігін талдау және мониторинг жүргізу жүйесін жасауға септігін тигізеді. Құрметті ұлттық кеңес мүшелері, біздің ғылыми инфрақұрылым еліміздің алдына тұрған ауқымды міндеттерді шешуге әлі қауқарсыз. Мұны ашық мойындау керек. Ғылым кадрларын даярлау үшін ең алдымен оларға жағдай жасау керек. Сондықтан жыл сайын кемде 100 ғалымның әлемдегі жетекші зерттеу орталықтарында ғылыми тағылымдамадан өтуіне қаржы бөлген жөн. Жетекші ғылыми орталықтарымызға докторантурадан кейінгі ізденіс үшін арнаулы мемлекеттік тапсырыс беру қажет. Сондай-ақ докторантураға бөлінетін гранттардың құнын арттыру керек. Докторанттардың көбі отбасылы азаматтар. Олар ғылыммен айналысқан кезінде негізінен стипендиямен күн көреді. Жұмыс істеуге мүмкіндігі болмайды. Докторанттардың стипендиясын 150 мың теңгеге дейін көбейту қажет. Сонымен қатар, елбасының жас ғалымдар үшін жыл сайын грант бөлу жөніндегі бастамасын жалғастырған жөн. Оны алдау 3 жылға арналған жалпы құны 3 миллиард теңге болады. В целом, мы планомерно увеличиваем финансирование науки и к 2025 году доведем его до 1% валового внутреннего продукта. При этом мы не можем позволить себе финансировать ненужные работы и исследования, которые часто никто и не читает. Должен быть жесткий спрос и конкретная социально-экономическая, производственная, техническая отдача от каждой научной работы. Программно-целевое финансирование должно распределяться исключительно на основе национальных научно-технических задач. Нужно направлять усилия и ресурсы на такие области, как медико-биологические исследования, агропромышленная наука, зеленые технологии, искусственный интеллект, энергоэффективность. Важной задачей является прямая поддержка научных организаций, занимающихся фундаментальными исследованиями, которые должны осуществляться непрерывно, вне зависимости от результатов разовых грантовых конкурсов. Правительству следует рассмотреть возможность увеличения объема базового финансирования фундаментальной науки и исследовательских институтов. Одним из проблемных вопросов является нехватка оборудования для исследований. По моему поручению в этом году открыта новая программа по материально-техническому оснащению институтов, однако она недофинансирована. Следует решить эту проблему. Острая нехватка сильных ученых наблюдается по социальным, гуманитарным, сельскохозяйственным наукам сегодня, которые можно решить за счет привлечения ведущих зарубежных ученых для проведения совместных исследований руководства докторантами и магистрантами. Конечно, такая практика должна быть точечной и приносить конкретные результаты. Крайне важна увязка технологических площадок, крупных отечественных предприятий, компаний с вузами, исследовательскими институтами. Я прошу правительство и наших экспертов подготовить соответствующие предложения. Важно выстроить цифровую экосистему науки Казахстана, создать национальную научно-аналитическую систему, казахстанский индекс научного цитирования с базой отечественных ученых. Для повышения эффективности государственного администрирования следует определить Министерство образования и науки в качестве органа, осуществляющего межотраслевую координацию. Все эти меры должны найти отражение в пакете изменений в законодательство о науке, который рассматривается в стенах парламента. Құрметті ұлттық кеңес мүшелері, коронавирус пандемиясы бүкіл әлемдегі денсаулық сақтау жүйесі үшін шын мәнінде ауыр сынақ болды. Бұл ахуал елімізде кәсіби дәрігерлердің тапшы екенін анық аңғартты. Бұған еңбек ақының аздығы, мамандықтың беделді болмауы, дәрігерлер құқығының қорғалмауы себеп болып отыр. Түрлі сала мамандары ішінде ең төмен жалақыны дәрігерлер алады. Үкіметке биылдан бастап дәрігерлердің еңбек ақысын кезең-кезеңмен арттыруды тапсырамын. Олардың айлығы экономикадағы орташа жалақыдан 2,5 есе артық болуы керек. Бұл көрсеткішке 2023 жылға қарай қол жеткізу қажет.
Осы күрделі кезеңде баршамыз медицина мамандарының қажырлы еңбегіне куә болдық. Совсем недавно любые упоминания о казахстанской медицине вызывали сплошной поток негатива. Нередки были и факты незаконного, несправедливого уголовного преследования за так называемые врачебные ошибки. Нужно эту практику пересмотреть, на мой взгляд. В частности, критически проанализировать целесообразность уголовной ответственности, причем непременной уголовной ответственности медработников за так называемое ненадлежащее выполнение своих обязанностей. Степень халатности четко установить в ходе следствия очень сложно. В то же время под уголовной статьей находится немало медиков, мы это знаем. Следует также пересмотреть применение уголовного наказания за нарушение порядка проведения клинических исследований. Угроза наказания отталкивает медицинских специалистов от науки. Вышесказанное, конечно, не снимает с врачей ответственности за жизнь и здоровье граждан, но такая ответственность должна быть административной и гражданско-правовой, как в развитых странах мира. Поручаю разработать и внедрить систему юридической и финансовой защиты и ответственности медицинских работников, включая гарантирование профессиональной деятельности. Следует планомерно решать вопросы инфраструктуры здравоохранения. Во многих странах острой проблемой в период пандемии стала нехватка больничных мест. В Казахстане изношены более половины медицинских объектов и свыше трети медицинского оборудования. Алдағы 5 жылда мемлекеттік денсаулық сақтау мекемелерін медициналық техникамен 100% қамтамасыз етуіміз керек. Сонымен қатар жаңа ауруханалар салу қажет. Жұмыспен қамту жол картасының аясында биылдың өзінде 24 жаңа денсаулық сақтау нысаны пайдалануға беріледі. 2025 жылға қарай мемлекеттік бағдарлама бойынша 20 ірі клиника салынады. Құрылыс мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде жүзеге асырылады. Үкімет пен әкімдер бұл тапсырманы мүлтіксіз орындауы тиіс. Бүкіл әлемде пандемия қайта өршіп кетуде мүмкін. Сол үшін жұқпалы аураларды емдейтін клиникалардың барлығын халықаралық стандарттарға сәйкестендіруіміз керек. С 2010 года мы делали упор на оптимизацию некоторых направлений здравоохранения, экстенсивную эффективность этих объектов. В результате сокращено около 1000 инфекционных коек. С учетом биологических угроз правительству необходимо рассмотреть вопрос допустимой избыточности системы здравоохранения по определенным направлениям и поддерживать ее готовность к критическим ситуациям. Крайне важная задача – уделить первостепенное внимание принятию превентивных медико-санитарных мер для защиты здоровья граждан. То есть, конечно же, с одной стороны, мы должны строить больницы, это вопрос обеспечения и защиты здоровья наших граждан, это большая стратегическая задача, но с другой стороны, естественно, Министерство здравоохранения и другие соответствующие ведомства должны принимать меры с тем, чтобы обучать людей с малых лет заботиться о своем здоровье и принимать санитарно-медицинские меры по защите здоровья наших граждан, особенно подрастающего поколения. Еще одна застарелая проблема – межрегиональный разрыв в уровне доступности помощи. Помимо инфраструктурных различий, имеется разительный дисбаланс в обеспечении кадрами в городах и селах. В целом меры имеются, они разработаны. Теперь важна их качественная реализация. Правительству надлежит взять на жесткий контроль исполнение мер по созданию эффективной модели сельского здравоохранения. Необходимо ускорить и повысить эффективность процессов цифровизации, внедрение безбумажного ведения медицинской документации. В рамках государственной программы развития здравоохранения запланировано создание единого цифрового пространства здравоохранения. 90% медицинских организаций будут интегрированы в платформу, внедрены электронные паспорта здоровья, создана единая база хранения медицинской информации. Это, так сказать, план работы, но его, безусловно, нужно реализовать. Важно привлекать в систему здравоохранения квалифицированных IT-специалистов, задействовать потенциал отечественных разработчиков медицинских информационных систем. Сегодня значимой составляющей национальной безопасности всех стран стали вопросы биологической безопасности.
Я уже говорил, мы должны быть готовы к повторной вспышке коронавируса. Ситуация усугубляется наличием стойких природных очагов и иных особо опасных инфекций на территории нашей страны и сопредельных государств. Принятие ряда непоследовательных реформ и реорганизации послужило причиной ослабления службы санитарно-эпидемиологического надзора и системы инфекционного контроля. Необходимо усилить и институционализировать санитарно-эпидемиологическую службу, СЭС. Пора вернуться к доказавшей свою эффективность модели. В этой связи уже начаты работы по созданию нового комитета. Будут значительно повышены статус и полномочия главного государственного санитарного врача. Сама жизнь подсказывает эту реформу. Будут приняты меры по социальной защите специалистов и пересмотрена система подготовки кадров этой службы. Кроме того, необходимо дальнейшее укрепление сотрудничества с зарубежными странами в сфере борьбы с инфекционными болезнями. Система биологической безопасности должна работать по общим стандартам и обеспечивать эффективное межстрановое взаимодействие и реагирование на угрозы. Возможные масштабы, потенциальные реальные потери при развитии угрожающей биологической ситуации требуют создания единой системы обеспечения биологической безопасности страны. До конца года следует разработать закон о биологической безопасности Республики Казахстан. Пандемия кезінде өңірлердің жылдам әрекет етіп, жедел шешім қабылдай алмайтыны байқалды. Денсаулық сақтау саласына қатысты көптеген мәселе орталықтың тікелей араласуымен шешіліп отырды. Сондықтан төтенше жағдай кезіндегі басқару ісін нақты құрылымға сай бір орталықтан жүргізу керек болады. Сонымен бірге елімізді дәрі-дәрмекпен және медициналық өнімдермен қамтамасыз ету ісінің олқылықтары анықталды. Біз импортқа тым тәуелдіміз. Шет елден келетін дәрілердің нарықтағы үлесі 88%-ға жуық. Фармакологиялық зерттеулер жүргізу үшін тәжірибеміз жеткілікті. Ғылыми базада білікті мамандар да бар. Сондықтан үкімет дәрі-дәрмек өндірісінің бір тұтас жүйесін құруы қажет. Мұнда зерттеу жүргізуден бастап өнеркәсіптік деңгейге дейінгі үдерістер қамтылуға тиіс. Фармацевтика саласындағы саясат ішкі сұранысты қамтамасыз етуге, озық технология тартуға және импортты алмастыруға бағытталғаны жөн. Осыған орай фармацевтика және медицина өнеркәсібі саласындағы мемлекеттік саясатты қалыптастыру және іске асыру міндеті денсаулық сақтау министрлігіне беріледі. Бұл ретте саланы дамыту және халықты тиімді дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етудің тепе-теңдігі бұзылмауы керек. Үкіметке отандық фармацевтика өнеркәсібін дамыту жоспарын жасауды тапсырамын. Онда нақты көрсеткіштер мен мақсат міндеттер айқындалуға тиіс. Құрметті ұлттық кеңестің мүшелері, бүгін мен негізгі әлеуметтік салаларды реформалауға арналған бастамалар жөнінде айттым. Бұл бастамалардың басым бөлігі ұлттық кеңес мүшелерінің ұсыныстары негізінде жасалды. Осы шараларды тиімді жүзеге асырсақ, адами капиталдың сапасын айтарлықтай арттырамыз. Бұл мәселе жөнінде ешқандай күмәнім жоқ. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Рахмет. Рахмет, Қасым-Жомарт Кемелұлы. Құрметті ұлттық кеңестің мүшелері, отырысқа қатысушы